Қайырлы күн, 6-шы сынып оқушылары. Бүгінгі видеода Эксел оқулығының workbook'ын талдап беретін боламын. Яғни бізде 38-39 беттерді талқылайтын боламыз. Бірінші, use of English have to дейді. Яғни бірінші жаттығу exercise 1, read the advert for tennis lessons. Теннис лессоны туралы мақаланы оқы дейді. Complete the sentences below with have to or don't have to. Яғни бос орындарға have to'ды немесе don't have to'ды қой дейді. Have to дегеніміз бұл менің істеуім керек деген сөз. Яғни істеу керек іс-әрекеттер. Ал don't have to дегеніміз бұл істемеуім керек. Яғни бірінші, you have to be 10 years old or older. Екінші, learners have to wear trainers. The third, club members don't have to pay 25 euro a lesson. You have to bring a tennis racket. The fifth, students don't have to bring tennis balls. The sixth, you don't have to buy an expensive tennis racket. For a hill tennis club, are you between 10 and 16 years old? Come and learn how to play tennis. Егер сен 10 мен 16 жас аралығындағы адам болсаң, сен теннис үйренуге келуіңе болады дейді. Lessons cost 25 euros for non-members. 15 for members. Яғни 25 еуро мен 15 еуро арасында болады екен. Membership costs 5 euros a week. Аптасына $5 болады дейді. What you need? Ол саған не керек дейді. A tennis racket, яғни теннис ракеткасы керек. Don't buy an expensive one. Сатып алма дейді, яғни expensive қымбат түрін дейді. Trainers, трейнер керек. Comfortable clothes, яғни өзіңе удобны киім керек дейді. Біз, яғни бұл жерде бос орындарға қойып шықтық. Енді екінші жаттығу exercise 2, complete the dialogue with have to, has to, don't have to, or doesn't have to. Яғни бұл жерде біз дәл жаңағы тапсырма сияқты have to, has to осыларды қойып шығымыз керек. Бірінші, I can't play tennis with you today, Andy. Andy, мен сенімен бүгін теннис ойнай алмаймын дейді. I have to wash my dad's car. Мен әкемнің машинасын жууым керек дейді. Really? Шынба дейді. Do you have to help with a lot of chores at home, Andy? Yes, I do. My sister doesn't have to wash the car on Saturdays, but she has to help my mom with the cleaning. During the week, we have to do the washing up. We don't have to do anything on Sundays. So, what about you? Oh, I don't have to do a lot. I just have to make my bed and tidy my room. That's all. My little sister is only 5, so she doesn't have to do anything. She's lucky дейді. Яғни бұл жерде екі бала бір-бірінің істейтін іс-әрекеттер жайында бөлісіп жатыр. Бұл жерде айтады, Энди, мен бүгін сенімен тенниске бара алмаймын, себебі мен әкемнің машинасын жуамын дейді. О, шынба дейді. Келесі сенің сіңілің ше деп сұрап жатыр. Ол менің мамама үй жұмыстарына көмектеседі дейді. Сен ше деген кезде мен үйде ештеңе істемеймін, тек қана төсегімді жинаймын, бөлмемді жинаймын, болды дейді. Ал менің сіңілім, ол бар болғаны 5-те, ол ештеңе жасамайды, ол сондай бақытты адам дейді. Келесі үшінші жаттығу exercise 3, must or don't have to. Яғни must дегеніміз бұл істеуге міндеттілік, ал have to деген істеуім керек. Екеуінің де мағынасы ұқсайды, бірақ must деген ол белгілі бір ережеге бағынатын, яғни істелуі керек іс-әрекеттер. Енді бұл жерде біз үшінші тапсырмада сөйлем құрамыз керек. You can go to the party. Егер сен кешке баратын болсаң дейді, but you must come back at 11 p.m. Сен үйге оралуың керек сағат 11-ге дейін дейді. Ол міндеттілік, яғни must дегеніміз. Екінші, you don't have to take out the rubbish every day. Сен күнде мусор шығаруға міндетті емессің дейді. Келесі, we mustn't bully people at school. Төртінші, I don't have to go to the study group. You must tidy your room every week. Яғни мына жерде бізде you must деген кезде артық әрекет қалыпты. You mustn't chew gum in class. Сен сыныпта сағыз шайнамауың керек дейді. Канат must phone his mom.
his mom if he is late. We mustn't be late for school. Осылай сөйлемдерді құраймыз оқушылар. Келесі 4-ші жаттығу exercise 4 can, could, might. Бұл жерде де біз can, could, might дегендерді қойып шығуымыз керек. Бірінші, can I use your phone? Сенің телефоныңды қолдансам бола ма? Үшінші, Kelly might go to the dance. Төртінші, can I help you with the cooking? Саған ас әзірлеуге көмектессем бола ма? Дейді. Бесінші, she might be late. Ол кешігуге міндетті, кешікпеу керек дейді. Алтыншы, could I have a glass of water, please? Жетінші, we can go out alone. Яғни мынау соңғысы бізде. Ол жетіншісі болады екен, иә? Келесі exercise 5 page 39, яғни 39-шы беттегі жаттығуларды орындайтын боламыз. Бұл жерде грамма дейді, грамматикасы countable and uncountable nouns. Countable дегеніміз ол саналатын зат есімдер, яғни оны көзбен көріп, штуктап санай аламыз. Бір штук, екі штук деген секілді, иә? Ал саналмайтын зат есімдер олар килограммен, граммен өлшенетін мөлшері көп заттар, иә? Енді countable nounsқа жатады biscuit, яғни biscuit, apple, tomato, cherry, vegetables, pizza, egg. Яғни саналатын зат есімдерге пицца, алма, помидор, шие, көкөністер, пицца, жұмыртқа жатады екен, иә? Ал саналмайтын зат есімдерге паста дегеніміз түрлі пасталар, meat, ет, кофе, bread, naan, butter, май саналмайтын зат есімдерге жатады екен, иә? Келесі 6-шы жаттығу exercise 6 circle the correct item. Бұл жерде біз дұрыс жауапты белгілеуіміз керек. Бірінші, there is a little coffee left. Екінші, my mom needs some sugar for this recipe. Мамамның рецептісіне бірнеше қант керек дейді, иә? Үшінші, there was lots of food on the table. Столда көптеген тамақтар болды дейді. It was full дейді. Төртінші, Dana eats too many sweets. Дана өте аз тәттілер жейді дейді. She should cut down. Бесінші, she had very little flour, so she couldn't make pancakes. Алтыншы, we should drink a lot of water every day. Жетінші, would you like some more honey in your tea? Сегізінші, mom put too much salt in the soup. Тоғызыншы, you don't need much butter to make this cake. Оныншы, did he eat any rice? Not much дейді, иә? Келесі 7-ші жаттығу exercise 7. Бұл жерде де біз оқушылар 7-ші жаттығуда, яғни жасауымыз керек. Бұл жерде choose a correct item, яғни тест орындауымыз керек, иә? Осы тестті жазып ала қоя саламыз оқушылар. Келесі 8-ші жаттығу exercise 8 write one thing, яғни бір жазуымыз керек, яғни осы сөздерді қолданып отырып, иә? Бұл жерде I have to do my homework. Мен өзімнің үй жұмысын орындауым керек. I must tidy my room before I play video games. Мен видео ойындарын ойнамас бұрын комнатамды жинауым керек дейді. I don't have to cook. Мен ас әзірлемеуім керек дейді. I mustn't go to bed late. I can't listen music while I do my homework. I can't play music too loudly. I might take the dog for a walk. Яғни осылай оқушылар жаттығудың жауаптарын жазып аламыз. Осымен біздің сабағымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау болыңдар.